Қайырлы таң, басты ақпараттық арнаның эфирінде жаңалықтар студияда Әнуарбек Жәлел алдымен аңдатпа. Тақаған аязда жылуға жармады. Ақмола облысы Макинск тұрғындары 4 жылдан бері суық үйде бүрсіңдеп өмір сүріп келеді. Коменданттық сағатты созудан өзге амал жоқ. Оңтүстік Африка билігі ырыққа көнбей кеткен ковидтің өзгерген түрін осылай жүгендемек. Шыңылтыр аяздағы шынығу. Ресейде ондаған адам мұздай суға түсіп, тәні мен рухын шыңдап жүр. Елімізде коронавирус жұқтырғандар саны артты. Өткен тәулікте 739 адамның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Эпидахуал Атырау облысында өршіп тұр. Мұнда тағы 124 тұрғын қауіпті дертке шалдыққан. Алматыда 80, Нұр-Сұлтанда 70 жаңа директор келді. Ал жалпы пандемия басталғалы ауырғандар саны 153 мыңнан асты. Бүгін еліміздің солтүстік, батысы, орталығы мен шығысында қар жауады. Артынша бұрқасын тұрады. Солтүстік Қазақстанда желдің жылдамдығы 20 метр секунд шамасына жетеді. Қостанай, Ақмола, Павлодар облыстарында да екпінді жел соғады. Жамбыл, Түркістан, Қызылорда, Маңғыстау, Атырау, Батыс Қазақстан және Ақтөбе аймағында тұман бауырлайды. Ал Алматы облысын түнде аяз қысады. Ақмола облысына қарасты Макинск қаласының тұрғындары жылуға жармай отыр. Сөздеріне қарағанда, қақаған аязда үйдегі сынап бағанасы 15-16 градустан аспайтын көрінеді. Салдарынан жылтпайтын жылу жүйесіне де ақша төлеп, қосымша көмір сатып алып, пеште жағып отыр. Бүрсің деген халықтың жан айқайын әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы тыңдап келді. Выдать паспорт. Той организации, которая подает тепло. Покажите хоть одного дома паспорт. Понимаете? Ни одном доме паспорта нет. Ни в одном доме. Чем вы работаете? Системы выполняются. Кто как хочет. Ничего не регламентировано. Макинск қаласының тұрғындары жаңа жыл қарсаңында таңға жайыпқа сенудің азақ алдында қалған. Себебі бүгін үйлері қыз-қыз қайнап шыға келген. Мұндай жағдай кейінгі 4 жылда болмаған екен. Бірақ бұл құбылыс көпке бармайтынын тұрғындар жақсы біледі. Пәтердің іші қайнап тұр. Әдетте ол 16 градустан аспайды. Мұның себебі жылуды насос арқылы тартып алып отыр. Телеарнадан келеді дегенді естіп, қайнатып қойды. Мұна тұрған 23-ші үймен іргелес 12-ші және 14-ші үй тұрғындарының ара қатынасы оңтүстік пен солтүстік Корея қатынасынан да қиындау себеп. 23-ші үйдегі жылу жүйесіндегі қосымша насос. Аталған үйде жылу айдағыштың бары рас болып шықты, бірақ ол техникалық регламентке сай салынған. Яғни, рұқсат етілген. Осыған қарамастан бұл үй тұрғындары да шекеміздің шылқып отырған шамалы дейді. Бізде пеш жағамыз. Үйдегі жылу 13 градустан асқан емес. Насос болмаған кезде үйдің батареялары қатып қалған. Көшедегі ең ақырғы үй болғандықтан оны қосуға рұқсат берілді. Оның басқа үйлердегі жылудың болмауына қатысы жоқ. Жағдайдың ушығып, жаға жырты суға деген барғанын ауылдық әкімдікте жылу таратушы компанияда жақсы біледі, бірақ мәселені шешуге қауқарсыз. Насос осындағы барлық үйде бар. Біз қолымыздан келгенде істейміз, бірақ олардың үйіне кіріп, оны алып тастауға құқымыз жоқ. Талай мәрте тәуелсіз сарапшылар келіп тексеру жүргізген. Бірде бір үйде паспорт жоқ. Жылуды өздері қалай болса солай кіргізіп алған. Проблема таныс, бірақ шешімі жоқ пока. Біріншіден, ол заң ретінде тұрма, заңсыз ба, оны білмей атырмыз. Неге десеңіз, біз құжаттарды сұрағанда, тұрғындар бізге сол құжаттарды бермейді. Көрсетпейді де, бермейді де. А басқалай енді біз қалай участковымен келдік, үйлеріне кіргізбейді. Қос тараптың текетіресінен әкімдікте мезі болған. Енді мәселені сот арқылы шешпек. Тұрғындар болса, жауаптылар бұл түйінді қасақана жасап отыр дейді. Себебі 4 жыл бойы жауыраған олар хабар 24 телеарнасынан келеді дегенде үйлердің қалайша қайнап кеткеніне таңданып отыр. Демек, бұл мәселенің шешімі барына сенімді. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Нұрғали Мамырбаев, хабар 24, Ақмола облысы. Елордада күннің суығында балкондары алынып, қабырғасынан сыз өткен үйдің жөндеу жұмыстары аяқталып қалды. Кешенің тұрғындары арнамызға хабарласып, осындай жақсы жаңалықпен бөлісті. Қалалық орта сапасы және бақылау басқармасының хабарлауынша, бұл жұмыстарға республикалық бюджеттен 700 миллион теңге бөлінді. Сонымен кешенің қазіргі келбеті қандай? Тілшіміз анықтап көрді.
Орбита тұрғын үй кешенінің айналасында дау туындағанына 10 жылдан асты. Бастапқыда 19 қабат болып, жоспарланған үйді 25 қабат қылып салып қойған. Кейін кешеннің қасбеті үгітіліп, түсе бастады. Үйдің керамикалық плитасы көліктің терезесін қақ жарғаннан кейін тұрғындар дабыл қақты. Дегенмен ол уақытта мердігер түрмеде отырғандықтан тұрғын үйдің сырты әкімдік есебінен жөнделетін болды. Бірақ бұл жолы да тұрғындардың қуанышы ұзаққа созылмады. Құрылысшылар үйдің сыртқы сылағымен қоса қисық салынған балкондарды да алып тастаған. Ал қаржыландыру болмаған кезде барлығын сол қалпында қалдырып кеткен. Здесь стекол нету, здесь вообще открыто у нас. Просто открыто. Когда это все сделают, каждый раз говорят, на следующей неделе, на следующей неделе. У нас нет не то, что стекол, у нас даже самих витражей нету. Күннің суығында ашық тесік пәтерде қалған тұрғындар туралы біздің әріптестеріміз хабарлағаннан кейін мәселе шешілгендей болды. Жөндеу жұмыстары қайта басталып, балкондар орнатылды. Кешеннің сырты толық сырланды. Ал сапасы қандай? Бұл сұрақтың жауабын осы үйде тұратындардан сұрап көрдік. 5-6 жылдан бері үкіметке, акимға біз осы үйдің проблемасын жазумен болдық. И шын айтқанда, мен қазір өте қуаныштымын, рахметімді айтқым келеді. Өйткені олар биыл бізге үлкен жұмыс жасады. Бүкіл фасадты ауыстырды, балкондарды ауыстырды. По материалам. Құрылыс кезінде пайдаланылған материалдар жақсы, бірақ жөндеу жұмыстардың сапасы көңіл көншітпейді. Әуел баста жақсылап істесе, қазір кемшіліктерді дұрыстап жүрмеуші еді. Мысалы, менің тереземнің шынысын кеше ғана қойды. Кейбір тұрғындардың балконында жырықтар қалған. Дегенмен құрылысшылар барлығын ретке келтіреміз деп уәде беріп отыр. Уәкілетті орган қызметкерлері де орбита тұрғын үй кешенінің мәселесі жақын арада толық шешіледі деп сендірді. Внешняя отделка данного здания, она не соответствует. Бұл нысанның сыртқы жұмыстары қауіпсіздік талаптарына сәйкес келмеді. Үйдің қасбетіндегі керамогранит сапасыз жасалғандықтан құлап жатты. Бұл ең алдымен адам өміріне қауіп төндірді. Ал кешеннің құрылысын жүзеге асырған мердігер түрмеде отырғандықтан кемшіліктерді әкімдік есебінен дұрыстау туралы шешім қабылданды. Қазір жөндеудің басым бөлігі аяқталды. Тұрғындарды мазалаған тағы бір мәселе жақын арада шешімін таппақ. Басқарма өкілдерінің хабарлауынша, Алексей Петров көшесіндегі үйдің азаматтары көптен күткен пәтерлерінің құжаттарын жаңа жылға дейін қолына алады. Ғазиза Мұхамеджанова, Арман Ақшыбаев, Хабар 24. Павлодарда қымызхана өртеніп кетті. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Өрт сөндірушілер тілсіз жаумен бірнеше сағат алысып, газ баллоны жарылуының алдын алды. Қызылордада пәтер тонауды кәсіп еткен ұрылар қолға түсті. Үй иелерінің жоқтығын пайдаланған екі тұрғын бағалы заттар мен ақшаны қолды қылып отырған. Бұл туралы оқыс оқиға айдарынан көресіздер. Павлодарда дәмхана от қоранды, қызыл жалын шарпыған аумақтың көлемі 300 шаршы метрден асады. Өртке қарсы күрес қызметі жұмыс барысында бірқатар қиындықтарға кездесті. Ғимаратта тез тұтанатын заттар көп болған, ағаш қаптама, жылу материалдар өрт сөндіруде кедергі жасады. Ең бастысы, өрт сөндірушілер қып-қызыл оттың ортасынан 6 бірдей газ баллонын алып шықты. Өрттен зардап шеккендер жоқ. Өрт сөндіруге жеке құрамнан 35 адам, 8 техника бірлігі жұмылдырылды. Қалалық әкімдіктен су таситын қосымша техника тартылды. Ол өрт сөндіру жұмыстарын үздіксіз жүргізу үшін қажет. Қарағандыда тұрғын үйден шыққан өрттің салдарынан бір отбасы үйсіз қалды. Керамическая көшесіндегі үйлердің бірінен түн мезгілінде шыққан қызыл жалын қас қағым сәтте үйдің ішімен төбесіне тарап кеткен. Тілсіз жаумен күреске 63 адам, 16 арнайы техника тартылды. Үй иелері зардап шекпеген, өрттің шығуына пештегі ақау себеп болуы ықтимал. Қызылордада қалалық полиция басқармасы қызметкерлерінің жедел іздестіру шаралары нәтижесінде екі күдікті 11 пәтер ұрлығы бойынша ұсталды. Ағымдағы жылдың қазан айынан бастап 34 жастағы аудан тұрғыны және 30 жастағы қала тұрғыны үй иелерінің жоқтығын пайдаланып, пластик терезелерді сындыру арқылы жеке үйлерге кіріп, ақша және зергерлік бұйымдарды ұрлаған. Қазіргі таңда жәбірленушілерге келтірілген шығын көлемі 6 миллион теңгеден асады. Күдіктілер қамауға алынып, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды.
Павлодар облысында отшашуларды заңсыз сату оқиғасы тіркелді. Тереңгөл ауданының тұрғыны жаңа жылды отшашулардың кең түрін әлеуметтік желі арқылы саудаласа, тағы бір ауыл тұрғынының көшеде сатқан анықталды. Олардың екеуінде де өнімді сатуға сертификаттары болмаған. Сондықтан 25 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Қазір облыс аумағында пиротехника жедел алдын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Айлық басталған күннен бері жанғыш заттарды заңсыз сатудың 14 дерегі тіркелген. Ауғанстан астанасы Кабулда жарылыс болып, бір бейбіт тұрғын қаза тапты, тағы 13 адам жарақат алған. Жергілікті қауіпсіздік қызмет өкілдерінің хабарлауынша, велосипедке мінген жанкешті шағын автобусқа соғылып, өзін жарып жіберген. Көлікте ұлттық статистика және ақпараттық агенттіктің қызметкерлері болған. Шабуылда әзірге ешбір лаңкестік ұйым мойнын алған жоқ. Айта кетейік, Ауғанстан үкіметі мен Талибан қозғалысының арасында 42 айынан бері кездесулер өтіп келеді. Олар 19 жылға созылған соғысты тоқтату туралы келісімге келу процесін бастаған, бірақ әлі ортақ шешімге келе алмай жатыр. Шағын автобус көпірден өтіп бара жатқан қарсы бетте велосипедпен бір адам келе жатып, соңы осы жойқын жарылысқа ұласты. Жарақат алғандардың көбі ауыр халде жатыр. Коронавирус індетінен кейінгі кезең ауыр болуы мүмкін. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшылығы кезекті рет осында ескерту жасады. Олар бұған дейін де пандемиядан соң ұзақ мерзімді қиындықтар басталуы мүмкін деп бірнеше рет айтқан болатын. Сондықтан әлем халқы етек жеңін жинап, түрлі дағдарысқа дайын болғаны жөн. Айта кетейік, соңғы мәлімет бойынша әлемде COVID-19-ға шалдыққандар саны 81 миллион адамға жетті. Бұл вирус тез таралады, бірақ өлім-жітім деңгейі басқа ауруларға қарағанда төмендеу. Оянатын уақыт келді. Бұл үндеттен алатын бір сабақ болса, ол мынадай болуы тиіс. Яғни біз бірге әрекет етуіміз керек. Бұдан да қиын жағдайға дайындалуымыз қажет. Себебі болашақта бұдан да ауыр соғуы мүмкін. Швейцарияда карантиннен қашқан британиялықтар мәжбүрлі түрде еліне қайтарылды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, Біріккен Корольдіктің 200-дей азаматы еңбек демалысын Фербир курортында өткізбек болған, бірақ олардың бұл жоспарына коронавирустың жаңа штаммы кедергі жасады. Швейцария билігі барлық британиялықты 10 күндік карантинге жапқан. Алайда олар қонақ үйден сытылып шығып, тәртіп бұзған. Оларды ұстаған полиция көбін Британияға қайтарып жіберді. Қазір Фербирде 20 ағылшын азаматы карантинде жатыр. Оңтүстік Африка Республикасында коронавирустың өршуіне байланысты жаңа шектеулер енгізіліп, коменданттық сағат созылды. Бұл туралы осы елдің президенті Сирил Рамафоса мәлімдеді. Жаңа тәртіпке сай ел аумағында спирттік ішімдік сатуға тыйым салынып, барлар жабылады. Қоғамдық орында бетперде тағып жүру міндеттелді. Тәртіпті бұзғандарға айыппұл салынып, қылмыстық жазаға тарту қарастырылған. Айта кетейік, оңтүстік Африкада коронавирустың жаңа түрі тіркелген соң дертті жұқтырғандар күрт өскен. Осыған байланысты шектеулерді қатаңдату шешілді. Жалпы елде COVID-19-ды жұқтырғандар саны 1 миллионнан асқан. Халықты вирусқа қарсы вакциналау әлі басталған жоқ. Коменданттық сағат кезінде түнгі уақытта ауруханаға немесе қандайда бір оқыс оқиғаға тап болғанда ғана көшеге шығуға рұқсат етіледі. Алдағы екі аптада адамдардың далада топтасып жиналуына тыйым салынады. Қоғамдық орындарда бетперде тақпаған азаматтар қатаң жазаланады. Египетте қоғамдық орында маска тақпағандарға бірден сол жерде айыппұл жазылып беріледі. Оның мөлшері 50 египет фунты, бұл теңгеге шаққанда 1300 теңге шамасында. Тиісті ереже 3-ші қаңтарда күшіне енуі тиіс. Негізі елде маска тағу тәртібі биыл мамырдың соңында енгізілген еді, бірақ осы күнге дейін қоғамдық орында бетперде кимегендерге айыппұл жазбас бұрын іс сотта қаралуы тиіс еді. Айта кеткен жөн, Мысырда соңғы уақытта коронавирусты жұқтыру деректері артып, эпидемиологиялық ахуал нашарлап барады. Осы ретте жергілікті қонақ үйлер мен мейрамханаларда жаңа жылға орай сауық кештерін өткізуге тыйым салынды. Еуроодақ өкілдері Ұлыбританиямен арадағы сауда және ынтымақтастық туралы келісімді мақұлдады. Сондай-ақ тараптар құжатты келесі жылдың 28 ақпанына дейін уақытша қолдануға келісті. Айта кеткен жөн, Ұлыбритания биыл 1 ақпанда еуроодақ құрамынан шыққан еді. Тараптар
11 айлық өтпелі кезең туралы келіскен. Бұл уақыт аралығында корольдік одаққа мүше елдерге ортақ нормаларды қолданып келді. Алайда өтпелі кезең 31 желтоқсанда аяқталуы тиіс. Бірақ тараптар сауда және ынтымақтастық туралы келісімді ратификациялап үлгермей жатыр. Сол себепті құжат ақпанның соңына дейін уақытша қолданылатын болады. Жалпы жаңа сауда келісіміне сәйкес Еуроодақ пен Ұлыбритания квота мен тарифтерсіз еркін сауда жасай алады. Сондай-ақ арада визасыз тәртіп сақталатын болды. Жаңа жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Украинада тұрмыста тұтынатын газ 14% қымбаттайды. Көгілдір отынның өсімін мамандар Еуропа нарығындағы бағамен байланыстырады. Атап өту керек, бұдан бұлай Украинада ел тұрғындарына арналған газ бағасын мемлекет емес тасымалдаушы компания реттейді. Тақырып Аида Қыдырбай толықтырады. Биыл Украинада ел тұрғындарына арналған газ нарығы жұмыс жасай бастады. Бұл дегеніміз мемлекет тұрмыста тұтынатын газдың бағасын енді реттемейтін болды. Керісінше тұтынушы көгілдір отынды кімнен сатып алатынын өзі шешпек. Демек, әр тұрғын газды сатып алу үшін лицензиясы бар 700 компанияның біреуін ғана таңдап алуға құқылы. Және сол компаниямен жылдық келісімшартқа отырмақ. Атап өту керек, Украинаға мұнай және мұнай өнімдерінің 80% шетелден тасымалданады. Сондықтан мұндағы газ бағасы өте құбылмалы келеді. Несмотря на заверение, что газ поставляется украинской добычей, газдың жеткілікті бөлігі Украинада өндірілгенмен баға тұрақты емес. Себебі газ құны тікелей еуропалық хабқа тәуелді. Желтоқсанда тұрмыста тұтынатын көгілдір отын бағасы өсті. Бұл өсім қаңтарда да жалғасын таппақ. Сәйкесінше барлық компанияларда газ бағасын көтеретін болады. Тұрмыста тұтынатын газдың бағасына қатысты ашық нарықтың пайдасын Киев тұрғындары әлі толық сезінген жоқ. Керісінше газ бағасы ай сайын шарықтап келеді деп шағымданады олар. Алайда газ нарығы жұмыс жасаған күннен бастап компаниялар арасында бәсекелестік болады, сәйкесінше көгілдір отын бағасы тұрақталады деп мәлімдеген еді мемлекет. Алайда жаңа жылдан бастап текше метрдің құны тағы 14%-ке артпақ. У нас будинок, площадь, опалювальная площадь, десь приблизно 102. Анамның 20 шаршы метрлік үйі бар. Үйдегі температура үнемі 16-18 градус. Бір айда жылудың бағасы 3500 гривен болды. Ал зейнетағы 2500. Күн суыса төлем арта түспек. Как-то надо отрегулировать эти цены. Бағаны мемлекет қадағаласа дұрыс болатын еді. Зейнетақы 7 гривенге өсті, ал газ бағасы 200-300 гривенге қымбаттап отыр. Айлығым 3500 гривен. Газға осайда жалақымның тең жартысын төледім. 48 шаршы метрлік 2 бөлмелі пәтерім бар. Тұрғындарға көгілдір отынды сатушы және оны жеткізуші компания газ бағасын өзі қалыптастырып отырады. Бұл баға әлбетте әлемдегі газ құнына да қатысты құбылмақ. Дәл қазіргі уақытта елде көгілдір отын қоры жеткілікті. Украинаның газ сақтау қоймаларында 23 миллиард текше метрге жуық рекордтық көлемдегі көгілдір отын жиналған. Дей тұрғанмен ашық нарықтың салдарынан газдың құны Еуропамен теңесе бастаған, алайда елдегі отын бағасы Еуроодақпен тең түскенмен Украинадағы әлеуметтік төлемдер мен жалақы және жалпы өмір сүру деңгейі Еуропа елдерінен әлде қайда төмен. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Биыл әлемдік астық бағасы 20%-ке қымбатты. Әсіресе соңғы 5 айдағы өсім қарқынды. Салдарынан оның құны аспандап тұр. Сарапшылар не дейді? Тақырыпты экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратханқызы тарқатады. Мерей, қайырлы таң, сөз өзіңде. Рахмет, Әнуарбек. Жалпы биылғы маусымда әлемдегі дәнді-дақылдар қоры 867 миллион тоннаға жуықтады. Бұл алдыңғы болжамға қарағанда 9,16 миллион тоннаға аз. Яғни өнімнің қоры тұтыну үлесінен анағұрлым төмен деген сөз. Тілден кейін толықтырып айтамын. Армысыздар. Биыл әлемде 758 миллион тонна астығын игерілді. Бұл өткен маусымдағы болжамға қарағанда 1,11%-ке артық. Ал елімізде 3 миллион тоннадан аса ұн өндірілген. Қалыпты мөлшерден едәуір аз, экспорт үлесі де 5-10%-ке төмендеді. Оған өнімді сыртқа шығаруға уақытша тыйым салу себеп болды. Дегенмен ішкі нарық онсыз қалған жоқ, оның үстіне келесі жылы шығынын өтеп алуға мүмкіндік бар.
Бұл туралы Қазақстан астық өндеушілер одағының президенті Евгений Ган айтты. Өйткені алдағы қаңтарда Қытай нарығы еліміз үшін қайта ашылу ықтимал. Алайда ұнның бағасы арзандамайды, салдарынан өзге де азық-түліктер құны аспандауы мүмкін дейді сарапшы. Сондықтан бағаны уақытша болсын ұстап тұруға ұзақ мерзімді шаралар қабылдау керек. Келесі жылыда астықтың құны өсе береді, яғни ұндағын баттайды. Ішкі нарықтағы жағдайды реттеу үшін азық түлік келісімшарт корпорациясының нақты жұмыс істеуі қажет деп ойлаймын. Аз қамтылған отбасыларды қолдау үшін әлеуметтік карталарды іске қосу керек. Биыл мұнай нарығы үшін соңғы 10 жылдағы ең ауыр кезең болды. Қаралтын өндеушілер жалпы активінің 10%-ын, яғни 145 миллиард долларды шешіп алуға мәжбір болған. Тоқырауға ұшырағандары қаншама. Қазіргі баға бірде өсіп, бірде түсіп құбылып тұр. Дегенмен келесі жылы баға төмендейді деген болжам бар. Фитс шарапшылары бренд маркалы қаралтын барелі 45 доллар болады дейді. Жалпы ақштағы экономиканы қолдау шаралары бойынша құжаттың бекітілуі нарыққа өзгеріс әкеледі. Брокер сарапшысы Джеффри Хиллиде бағаның тұрақты болатынын айтып отыр. Аталған құжат инвесторларды да ойландырып қойды. Қазір алтын сәл қымбаттаған. Акциялар нарығында да өзгеріс бар. S&P 500 және жапондық Никей 0,5% артты. Сарапшылар ақштағы экономиканы қолдау шаралары елдің ғана емес, бүкіл әлемнің ахуалына әсер етеді дейді. Еске салайын, 4 қаңтар күні ОПЕК плюс елдері қайта кездесетін болады. Алдағы 3 жылда BMW компаниясы электрокарлары өндірісін 20%-ке арттырады. Яғни әзірге олар неміс өндірушісі шығарып отырған көліктердің 8%-ын ғана құрайды. Бұл туралы концернің бас директоры Оливер Ситце хабарлады. Бүгінде экологиялық көліктерге сұраныс артты, өндірушілер 15 мың және 1,3 мың қоғамдық қуаттау бекеттерінде салуды жоспарлап отыр. Бұған дейін Volkswagen компаниясы да электрокарлар үшін роботтандырылған мобильді қуаттау станциясының ұсынатынын хабарлады. Жоба жайлы былтыр айтыла бастаған, қазір өнімнің прототипі дайын. Енді жетілдіру жұмыстары жүріп жатыр. Ал елімізде микроқаржылық ұйымдардың қызметіне сұраныс артқан. Жалпы қарыз 300 миллиард доллардан теңгеден асып жығылды. Ең қызығы, борышкерлердің 90%-ы жеке тұлғалар, қалғаны бизнеске тиесілі. Финпром агенттігінің хабарлауынша сұраныс бар, бірақ қызмет көрсететін ұйымдар саны азайды. Ел аумағындағы тіркелген мыңдаған қарыз беру ұйымдарының 12%-ы нарықтан кетіпті. Жартысына жуығы тұрақты жұмыс істемей тұр. Ал жаңа жылдан бастап тек лицензия алғандары ғана қарыз беруге құқылы болады. Талаптарды орындай алмағандар, яғни білікті басшы не қызметкері жоқ, әрі жарғылық капиталы облыстар үшін кемінде 10 миллион теңге, мегаполистер үшін 30 миллион теңгеден аспайтын ұйымдар қызметінен кетеді. Мереке жақындап келеді, дастархан мән беретін қаншайымдар көбеген шығар. Ендеше нарықтағы жасыл бұршақтардың бағасы қанша екен бірге білейік. Талдықорғанда консервадағы бұршақтың 400 граммы 300 теңге. Көкшетауда да осы баға. Петропавлдан өнімді 347 теңгеге аласыз. Қарағандыдағы баға 380 теңге. Өскемендегі баға 10 теңгеге қымбат. Ал Алматыда 419 теңге. Нұрсұлтанда 605 теңгеге алуға болады. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын. Доллар 419 теңге 87 тиын, еуро 514 теңге 25 тиын, ресей рублі 5 теңге 70 тиынға тең.
Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Анварбек, сөз кезек өзіңізде. Рахмет, Мерей. Ал біз әлемдік баспа беттеріндегі ең негізгі жаңалықтарға шолу жасаймыз. Экологиялық тұрғыда таза, азық-түлік өндірісі, табысы жоғары бизнес саласына айналуы мүмкін. Евроньюз тілшісі Денис Локтев Ирландияның оңтүстік батысынан дайындаған репортажын ұсынады. Кушси Фармс отбасылық кәсіпорны бұл елдегі органикалық моллюскалар өндірушісі. Кәсіпкер Джон Харрингтон алғашында тек хобби ретінде айналысқан бұл кәсіп 80-ші жылдардан бастап мидия өсіретін отбасылық компанияға айналды. Кен маршығанағындағы бұл кәсіпорын аспалы коллекторларда 1000 тоннаға жуық мидия өсіреді. Бұл мидияларды судан шығарған бойда бірден дайындауға болады. Оларды арнайы тазалау, өңдеу қажет емес. Бұл таза суда өсірілетін табиғи өнім деп түсіндіреді Харрингтон. Маусым айында су фермасының жұмысшылары бос арқандарды су астына іліп қояды. 18 айдан кейін мидия жиналады. 1 килограмм мидия өндіргенде атмосфераға тек 200 грамм көмір қышқыл газы шығарылады. Салыстырмалы түрде қарастырсақ, 1 килограмм сыйыр етін өндіру үшін 34 килограмм көмір қышқыл газы ауаға тасталады, дейді Джон Харрингтон. Жаңа буын тұтынушылары көбіне тек ағзаға ғана пайдалы азықты емес, планета үшін де зиянсыз өнімді таңдауға тырысады, деп аяқтайды автор. Ақш экономикасы коронавирустың салдарынан болған құлдыраудан кейін есін жиып рекордтық қарқынмен қайта өсуде, деп хабарлайды Fox Америкалық телеарнасы. Журналист Джонатан Гарбер елдің сауда министрлігінің мәліметтерін келтіріпті. 3-ші 90-дағы Ақш экономикасының өсімі болжанғаннан әлдеқайда жоғары болды. Жалпы ішкі өнім 3 ай ішінде жылдық есеппен 33,4%-ке артты, деп хабарлайды Fox. Өсім негізінен жеке тұтыну шығындарының және инвестициялардың едәуір артуымен байланысты. 2-ші 90-да билік вирустың таралуын бәсеңдету үшін көп кәсіпорындарды жабу туралы шешім қабылдады. Салдарынан жазғайларда экономика 32,9%-ке төмендеген болатын, дейді материал авторы. Жоғары дамыған жасанды интеллект адамзатты құртуға немесе оған зиян келтіруге қабілетті. Бұл тұжырымды Австралиядағы Sunshine Coast университетінің ғалымдары гипотетикалық Сантанет жүйесімен тәжірибе жасағаннан кейін мәлімдеді. Жүйенің міндеті бүкіл әлемдегі жақсы балаларға бір түнде сыйлықтар жіберу, деп хабарлайды Science Alert. Сантанет дискриминацияға, жаппай теңсіздікке және адам құқықтарының бұзылуына әкелуі мүмкін өзінің моральдық көзқарасын басшылыққа алады. Сонымен қатар желі өз параметрлерін өзгерту арқылы балалардың мінез құлқына да теріс әсер етуі мүмкін, дейді автор. Тағы бір проблема климаттың өзгеруі, азық-түлік пен су қауіпсіздігі және мұхиттардың деградациясы мәселелерімен айналысатын өзге де жасанды интеллектілермен өзара әрекеттесуі. Бұл жер халқының санын азайтуға бағытталған қақтығысқа, немесе бұл мақсатқа жету жолындағы адамзатқа қарсы құлтемірлер ынтымақтастығына әкелуі мүмкін, деп қорытындылайды басылым. Үй жануарларының адамға пайдасы дәлелденді. Осылайша үйінде жануарлары бар отбасындағы балаларда аллергия қаупі төмен болады, дейді швед ғалымдары. Бұрын төрт аяқтылар керісінше аллергиялық реакциялардың қауіпті қоздырғышы болып саналды, деп жазады Гетеборг университетінің зерттеушілері. Зерттеулердің біріне 7 мен 8 жас аралығындағы 1029 бала қатысыпты. Үй жануарларынсыз өскен балалар 49%-інде демікпе, ринит және экзема сияқты аллергиялық реакциялар анықталды. Төрт жануары бар отбасыларда аллергия балалардың тек 28%-інде байқалған, делінген мақалада. Дегенмен мамандардың бәрі бірдей бұл тұжырыммен келісе бермейді. Иммунология және аллергология профессоры Денис Оунбидің айтуынша, жануарлар мен аллергия арасындағы байланысты көбірек зерттеу керек. Оның пікірінше, осындай тұжырымдар негізінде
негізінде адам мен жануарлар микроағзаларының өзара әрекеттесуінің арқасында аллергиялық реакциялардың дамуына жол бермейтін пробиотиктерді дамытуға бола ма деген маңызды сұрақ туындайды деп хабарлайды басылым. Ресейдің Астрахан облысы Алтынжар ауылында алтын жүректі адамдар тұрады. Екі туған перзенті бар ерлі зайыпты Иманбаевтар балалар үйінен жеті жеткіншекті бауырына басқан. Көп балалы отбасы қазір жаңа жылға қызу дайындық үстінде. Әсіресе бұл мереке кейбір балалар үшін ерекше болғалы тұр. Себебі бұл олардың отбасымен қарсалатын алғашқы жаңа жылы. Шаттық кернеген шаңырақ жайлы Ернат Мелсұлы баяндайды. Жаңа жыл 9 жастағы Вася үшін ерекше болғалы тұр. Ол мектептегі таңғы сауықты тамашалап, мерекені үйіндегі шыршаның жанында жалғастырмақ. Оны әпкесімен бірге Иманбаевтар әулеті асырап алған. Руслан мен Роберт дүниеге келгеннен кейін көп балалы отбасында өскен Жұмағазы апаның әрі қарай бала көтере алмайтыны белгілі болған. Қазақтар айтады ғой, Алладан ұл емес қыз сұра деп, мен де қызымның болғанын қаладым. Бірде музейге балалар үйінен жеткіншектер келді. Сонда алғаш рет қыз бала асырап алсам ғой деген ой туды. Ресей заңы бойынша негізі Надя өз бетінше өмір сүру керек еді. Бірақ біз оны өзіміздің баламыз деп есептейміз. Материалдық, моральдық тұрғыда қолдаймыз. Ұзатып күйеуге берсек, тойын тойласақ, одан немересі сүйекте бармандаймыз. Кейін отбасына Темірлан, ағайында Алмамен Замир, Диана және Вася мен әпкесі Лариса қосылды. Барлығы тұрмысы төмен отбасынан шыққан. Кейбірін асырап алған ата-аналар кері қайтарып жіберген. Отбасы жылуын олар Иманбаевтар әулетінен тапты. Самый главный любовь. Ең бастысы махаббат. Асырап алған отбасы балаларға жүрегімен елжіреп тұрмаса түк шықпайды. Мүмкін маған педагог болғаным көмектесетін шығар. Бұл балаларды шексіз жақсы көрем. Оларсыз мына тіршіліктің еш мәні жоқ. Өздері әп-әдемі, әрқайсысы өмірден орнын табады деп ойлаймын. Жұмағызы апа бәріне үлгереді. Өзі Құрманғазы музейінде ғылыми қызметкер. Отағасы Түсіп Шамғонұлы да осында жұмыс істейді. Олар балаларын біреудің ала жібін аттама, тәртіпті бол деп үйретеді. Меня мальчик обидел. Ну, большой, который... Ну, он уже в городе учится. Маған қалада оқитын бір үлкен ұл тиісті. Сол кезде мені ағам қорғады. Отбасымыз тату тәтті. Кейде ағаммен, анаммен келіспей қаламыз. Бірақ кейін тіл табысып, ұрыспай жүруді үйренеміз. Басқалар біз туралы жақсы айтса екен дейміз. Біз бақытты отбасымыз. Жүрегі мейірімге толы Жұмағыз апамен Түсіп ағаның арқасында Вася мен оның аға әпкелерінде отбасылық мерекелер ғана емес, жарқын болашаққа деген нық сенімде пайда болды. Ернат Мелісұлы, Дана Нұржан, Ресей, Хабар 24. Көкшетауда өрт сөндірушілер Аяз ата мен Ақшақарға айналды. Жаңа жыл қарсаңында олар осылай жеке тұрғын үй алабын аралап балаларды қуантты. Ал басты мақсат оларға өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіру. Себебі баспаналардағы тілсіз жау көбеймесе азаяр емес. Сондықтан да мерекелік костюмді киіп алдын алу шараларын күшейтуге тура келді, дейді құтқарушылар. Есенгелді мен Арайлым кәсіби құтқарушылар. Бірі қалалық төтенше жағдайлар басқармасында, екіншісі шаһардағы өрт сөндіру бөлімдерінің бірінде қызмет етеді. Бірақ бүгін олар жұмыстың бәрін тастап, Аяз ата мен Ақшақар болуға мәжбүр. Осылайша мамандар мерекені пайдаланып, өрт қауіпсіздігін ата-аналар мен балаларға мейлінше жеткізуге тырысады. Сіреңкем ойнауға болмайды. Үлкендер айтқан тыңдау керек. Жаңа пештің жанына жақындамаңдар. Өздеріне сыйлық ала келген жаңарылдық мерекенің басты кейіпкерлерін балалар да жай жібермеді. Здравствуй, дедушка Мороз. Ты, наверное, замерз. День по городу, отморозь бороду. Ну, скажи нам батареи, я сейчас тебя согрею. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасы мереке қарсаңында жүздеген отбасымен осындай әдіс арқылы алдын алу жұмыстарын жүргізбек. Өйтпеске амал жоқ, себебі тілсіз жау тыйылар емес. Биыл аймақта 1000-ға жоқ өрт дерегі келсе, соның 70% тұрғын үй алабының үлесінде. Инструктируем самих жильцов. Біз үнемі рейдке шығып, тұрғындарға жылыту желісін қалай дұрыс пайдалануды, газ немесе электр құрылғыларын қауіпсіз қолдануды және жарық сымдарын ретке келтіруді үйретеміз. Өкінішке орай, бізде әрбір үшінші үйде пештің ақауы бар. Сондықтан алдын алу жұмыстарын жүйелі түрде жүргіземіз.
Құтқарушылар өртті барынша болдырмау үшін биыл 800-ден астам үйге түтін шыққанда белгі беретін дабыл қондырғысын орнатқан. Ал алдағы жылы жер үйлерде тұратын 1,5 мыңға жуық отбасы осындай қондырғымен қамтамасыз етілмек. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, Хабар 24. Оралда желі аяқтар жаңа жыл қарсаңында толық марафон өткізуді жоспарлап отыр. Әуесқой спортшылар әлеуметтік желі арқылы өзге өңірлерге де үндеу жолдады. Марафоншылар қазір қызу дайындық үстінде. Шаһарда әуесқойлар клубының бастамасымен арнайы спорт секциясы ашылды. Салауатты өмір салтын ұстанатын кез келген адам клуб қатарына қосыла алады. Баубек Ильясов таза ауада жүгіруді әдетке айналдырған. Еліміздегі түрлі марафондарда талай мәрте оқ бойы озық келді. Жел аяқ жуырда қақыған аязға қарамастан жалғыз өзі 230 шақырым қашықтықты бағындырды. Орал қаласынан Ақсуат ауылы маңындағы бұлаққа дейін бір тәулік бойы тоқтамастан жүгірді. Бұл әуесқой спортшының жеке рекорды болды. Енді ол алдағы жаңажылдық марафонға да қатысады. Шалғай ауылдағы жел аяқпен бейне байланысқа шықтық. Күнде таңертең кешке тренировка істеп, кейде тренировка жаттығуға шыққым келмейтін уақыттар болады. Сол уақытта өз өзімізге мақсат қойып, сол мақсатымыз сені сүйрейді. Еңбектену керек, көбірек жүрек, денсаулығына зақым келмейтін етіп, білетін адаммен сұрап, солай дайындалған дұрыс деп ойлаймын. Өңірдегі әуесқой спортшылар клубында жүздеген адам жаттығып жүр. Олардың қатарында жастармен қоса балалар да, қариялар да бар. Мәселен, 70 жастағы Мақсот Кенжегереев ұзақ жылдан бері спортпен шұғылданып келеді. Жүгіру марафондарынан қалыс қалмауға тырысады. Ақсақал былтыр халықаралық додаларға да барып келді. Чемпионат Азия болды. Онда дистанция 5 километрға 2-ші орын алдым. Сосын март айында чемпионат мира Польшада болды, Тулунг деген қалада. Онда 208 елден Европадан командалар қатысты. Сонда мен бірінші десятка іліктім. Жұмасына 4-5 рет жұмасына жүгірем. Где-то 15-14 километр күніне. Ұзақ қашықтыққа жүгіру тыңғылықты дайындықты талап етеді. Әсіресе спортпен енді шұғылдана бастаған адамдар түрлі жаттығулар жасауы тиіс. Әуесқойлар клубы осы мақсатта арнайы секция ашты. Жаттығу алаңы жаңа жабдықтармен қамтамасыз етілген. Кәсіпкер болғасын, дос екеуміз, біздер өзіміз туған жерімізге пайда тиісін деп Голландиядан қымбат оборудование алып келдік, 10 миллионға, да, жаңағы үлкен массовый мероприятие өткізу үшін. Қазақстанда біз тренерлерге төлеп жатырмыз. Болашақта үлкен бір пландарымыз бар, жоспарларымыз Уралды жана Қазақстан бойынша бір спорттың астанасы болып деген бір үмітіміз бар. Жел аяқтар былтырғы жылды 31 шақырымдық марафонмен түйіндеген еді. Ал биыл олар 31 желтоқсан күні 42 шақырымға жүгірмек ниетте. Давайте, друзья, біз біргеміз, вместе мы сила. Бұл бастаманы өзге аймақтарда қолдайтынына сенімдіміз, дейді әуесқой спортшылар. Еркебас Мадияров, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Алда мәдениет жаңалықтарына шолу. Астана опера театрында Гаэтано Доницеттидің «Махаббат сусыны» операсының премьерасы өтті. Бұл Ақкөңіл Немеронаның басын айналдырып, әрі осы үшін сержантты пайдаланатын дәулетті отбасыдан шыққан шаруа қыз Адина туралы көңілді итальяндық оқиға. Алаяқ емші Дулькамара бозбалаға барлық мәселенің түйінін шеше алатын махаббат сусынын сатады. Бірақ Дулькамара оған уәде етілген махаббат сусынының орнына кәдімгі шарап сатады. Операның соңында барлығы эликсирдің күшіне сеніп, махаббат пен бақытқа бөленеді. Тіпті Дулькамараның өзі аң-таң, себебі ешқандай махаббат сусыны жоқ, бірақ қалай дегенмен мақсатқа қол жеткізілді, адамдар дерттерінен айықты. Операның көркемдігі, жеңілдігі, қарапайымдылығы қойылым тобының назарына бірден іліккен. Оның құрамына Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, қойшы дирижер Алан Бөрібаев және қойшы режиссер Арно Бернар енген. Спектакль очень позитивный. Спектакль жаңа жылдық болғандықтан өте көңілді. Өміріміз жақсылыққа толы болса екен деп тілеймін. Сол жақсылықты, көтеріңкі көңіл күйді біз осы спектакльмен басқаларға да сыйлағымыз келді. Оқиға және ондағы музыка барлығы өте жарқын және шырайлы. Қазіргі қиын жағдайда жұмыс істеп, осындай спектакльдерді қойып, көпшілікке ұсына алуымыз бізге берілген үлкен ғанибет деп білемін. Спектакльдегі оқиғалар бай итальяндық фермада орын алады, сондықтан бутафорияда тақырыпқа сай келеді. Қаптар, картоп салынған жәшіктер, бір мая шөп, мұның бәрі қолмен жасалған.
Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрында ұлттық музыка өнерінің жауқары Қыз-Жібек операсы қойылды. Премьера композитор Евгений Брусиловскийдің, спектакльдің бірінші режиссері Құрманбек Жандарбековтың және бас партияны орындаушы Қанабек Байсейітовтың 115 жылдығына орайластырылған. Қыз-Жібек операсы әлемдік мұраның қазынасы. Ромео мен Джульеттаның тарихынан басқа әдебиет танушылар бұл жұмыста бүкіл әлем әдебиетінен бірнеше сюжеттік желілерді көреді. Мен Түркменстанда дүниеге келгендіктен халықтық дәстүрлермен жақсы таныспын. Сол себептен де бұл маған жақын әрі түсінікті. Дайындық барысында мен қазақ халқының мәдениеті туралы көп нәрсе білдім, және дәстүрлерді сақтау қажеттілігін жақсы түсінемін. Сонымен қатар дәстүр арнасында мәңгі қалудың да мағынасы жоқ екенін түсінемін. Өйткені спектакль уақыт рухына сәйкес келмей, қызықсыз болып шығуы да мүмкін. Мен үшін жұмыста ақылға қонымды жеткіліктілік принципін сақтау өте маңызды. Сахнада адамдар өмір сүрсе, сүйсе, жек көрсе, көрермендер оларға жанашырлық танытса, шын жүректен күліп жыласа екен деймін. Басты партияларды театрдың жетекші солистері Венера Алпыспаева, Нұржан Бажекенов, Дулат Тоханов, Болат Бөкенов және тағы басқалар орындады. Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасында Айгүл Саитованың картиналар вернисажының ашылуы және «Свет, любовь, гармония» атты кітабының тұсаукесері өтті. Суреттер каталогының кітабы бір түнде ана махаббатынсыз қалған кішкентай қыздың өмірін суреттеуге негізделген. Туынды өмірдің мәні мен құндылығы туралы бір сәт болсын ойлаған адамдарға арналған, дейді автор. Очень интересный материал. Кітапта менің өмір баяндығы эсселерім және өнертанушы Мария Жұмағұлованың қызықты материалдары бар. Қалғаны ғаламшарымыздың тағдырын алаңдайтын адамдарға арналған көрмелер. Олар бүкіл әлемді, отанды және бір-бірімізді сүйуге шақыратын жандар. Яғни менің кітабым толығымен осы тақырыпқа арналған. Экспозицияда ұсынылған 25 жұмыс суретшінің өзіндік қалыптасқан стилін көрсетеді. Әрбір картина Айгүл Саитованың шығармашылық шабытымен бір демде салынып шыққан көрінеді. Суреттер өзінің түстерінің үйлесімділігімен, тартымдылығымен ерекшеленеді. Суретшінің жұмыстары Нұр-Сұлтанда және Алматыда ғана емес, сондай-ақ Лондон мен Бішкек қалаларында да қойылған. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 30 желтоқсан күні Астана опера театрында «Щелкунчик» балеті өтеді. Жас сахна театрында 30 желтоқсан күні жаңа жылдық ертегі балалар шоуы ұсынылады. Шыңылтыр аязда Ресейдің омбы қаласында ондаған адам мұздай суға түсіп, шынығып жүр. Экстремалды әрекетке бару үшін оларға 20 градус аяз кедергі болмаған. Бұлар жергілікті жүзгіштер клубының мүшелері. Олар жел 90-нан келер жылдың көктеміне дейін мұз әбден еріп кеткенше Ертістің суына шомылып, тәні мен рухын шыңдайды. Дариядағы ойыққа күнде тұрақты келетіндердің саны 100-ден асады. Олар мұздай суға түсу адамның иммунитетін күшейтіп, ағзаны кез келген аурудан қорғайды, дейді. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Алдағы шығарылымда қайта жүздескенше.